Бүгін Ақордада мемлекет басшысы елімізге жұмыс сапармен келген Корея Республикасының сыртқы істер министрімен кездесті. Онда Нұрсұлтан Назарбаев пен Кан Гён Хва екі ел арасындағы сауда-экономикалық қарым-қатынасты талқылады. Елбасы ресми Астана мен Сеул байланысы сенімді сипатта дамып, экономикалық-гуманитарлық саладағы мәселелер реттеліп келе жатқанын атап өтті. Сондай-ақ мәртебелі меймандың Орталық Азиядағы белсенді қызметіне қолдау білдірді. Ал Кан Гён Хва Нұрсұлтан Назарбаевқа кездесуге мүмкіндік бергеніне алғыс айтып, Корея Республикасы президентінің ыстығы ықыласын жеткізді. Я с большим удовольствием с вами встречаюсь, как министром очень близкой нам дружественной страны. Между Астаной и Сеулом сложились очень доверительные дружеские отношения, и все годы моего президентства со всеми президентами вашей страны я имею очень близкие контакты. В связи с этим экономическое сотрудничество растет. Мы по многим пунктам экономического сотрудничества решали крупные вопросы, в том числе гуманитарные вопросы. В Центральной Азии в целом вы работаете активно. Мы это поддерживаем. Алдымен сізге Корея Республикасы президентінің ыстық сәлемін жеткізгім келеді. Мун Чжэ Ин мырза Қазақстан мен Кореяның достық қарым-қатынасы 25 жылда жан-жақты дамыған, және арадағы әріптестікті одан әрі кеңейтуге мүдделі екенін жеткізді. Сондай-ақ сізбен кездескісі келетінін айтты. Ал мен үшін Қазақстанға жасаған алғашқы сапарым Астананың 20 жылдығымен тұспа-тұс келуі маңызды. Санаулы уақыт ішінде бұл шаһардың қарқынды дамығаны байқалып тұр.